Ассалаумағалейкум ағайындар. Бүгін желтоқсан айының 24-і жылқылардың бағасын түсіретін боламыз. Үржар мал базары каналды тіркелмей көріп отырғандарыңыз болса, тіркеліп қолдап кетіңіздер. Каналдың дамуына ат салып жіберіңіздер. Бүгін жылқылар шамалы аз екен. Барын түсіретін боламыз. Еркек 6 жасар 670 сұрап тұр екен бағасы. Мынау семіз екен. Жақсы әйбат. Малданғанға да семіз екен, е? Ойшам. Айғыр ғой. Мойны жуан екен, айғыр. Сегіз жеті жүз жетпіс бір. 8771 155 155 74 98. 74 98. Осы нөмірге хабарласып саудаласасыздар. Науалынікі ғой, е? Науалынікі. Мына жақтан күн түсіп тұрыңызшы. Еркек тай 340-қа дейді. Қай жақта, Үржарда? Үржар. Соткаңды айт. 8708 8708 250 250 39 36 дейді. Осы нөмірге хабарласасыздар. Үржардікі. Нарық 550-ге дейді. 4 жасар примерно. Иә, иә. Үржардікі екен тоже. Екі жүз отызға дейді. Соттыңдай жасы екен. 702 8702 852 852 08 08 77. 77. Осы нөмірге хабарласасыздар. Саудасы бар дейді. Бестеректікі. Видео, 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 видео. Тайлар ма? Мына қасқа 420. Мына қара. Қасқа 420 дейді. Мынау неме жүрек маңдай? Қанша? Қара, қара. Иә. 460. 400 қанша? 60. 60. Мынау 460. 460 тоже берге. Анау шы. Анау Болма? 420. 420-ға дейді бір кісінікі екен. Үржардікі болса? Мақаншыдан. Соткаңызды айта саласыз ба? 702 8702 101 101 36 17. 36 17. Осы нөмірге хабарласасыздар. Ержан деген жігіт мақаншыдікі екен. Саудасы бар дейді. Бар тағы да Мақаншыда. Мақаншыда осы нөмір хабарласаңыз тағы бар дейді сатылатын жылқылар. Саудаласасыздар. 4 бас екен бір кісінікі. Полторашкалар. Мақаншыда тағы бар дейді. Ұрғашы қара. Қанша дейсіз бағасы? 550 деп. 550. Сотка нөмірін айтсаңызшы. Жатқа білмейсіз ба? Жарайды. Кішкентай бар екен, 150-ге. Еркек. Үржардікі болса? Науалынікі. Соткаңызды айтасыз ба? Сотты айтасыз ба нөмір? Соттың нөмірін айтасыз ба? Айтайын. Айтыңыз. 872 702 757 757 93 07. 93 07 дейді. Осы нөмір хабарласасыздар. Көк атқа. 600 дедім ба? 600 дейді бағасы. Неше жасар мынау? Мөлшері. 6 жасар. 6 жасар дейді шамасы. 600 сұрап тұрсыздар, е? Иә. И арғы ма? Иә, ортада тұр ғой. Арғы, тоғры. Бұл қанша дедің бағасы? 210. 210-ға еркек қой, е? Иә. Еркек дейді. Қотырдікі. Соттың нөмірін айтасыз ба? Телефон. 8775 8775 565 565 27 78. 27 78. Осы нөмірге хабарласып саудаласасыздар. Қотырдікі. Осы екі бас қой, бір кісінікі. Мына мен арғы ортада тұрған еркек екен. 210-ға дейді. Мынау кімдікі екен? Білмедім. Бағасын білмейсің ба? Бұма 300 сұрап қойдым. 300-ге деді ма? Білмеймін. Иесі байланды кетті. Жирен қасқа 530-ға деп тұр Чапайдікі. Келісем саудасы бар дейді. Екіден асқан дедім ба? 2,5 жасар дейді. Ұрғаш еркек? Еркек. Семіз екен. 2 ай жемде тұрған дейді. Соттың айтшы. 8702 352 25 30 дейді. Осы нөмірге хабарласасыз, саудаласасыздар, саудасы бар дейді. 230. Құнан бар екен, еркек. Құнан. Науалнікі 380 сұрап тұр екен. Жирен қысқа. Сегіз жеті жүз жетпіс сегіз. 8778 812 812 85 25. 85 25 дейді. Мәдениет деген кісінікі екен. Осы нөмірге хабарласып саудаласасыздар. Саудасы бар дейді. Науалнікі. Бүгінгі жылқылардың бағасы мөлшерімен осындай. Жарайды аға. Каналға тіркелмей көріп отырғандарыңыз болса, тіркеліп қойыңыздар, қоңырауды басып қойыңыздар, каналды қолдап жіберіңіздер.